Биыл облыс бойынша 6101 оқушы мектеп бітірсе, оның 5173-і ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыруға ниет білдірген. Түлектер үшін маңызды сынақ 20 маусым мен 5 шілде аралығында өтеді. Қойылып отырған талап, аудиториядағы оқушы саны 75-тен аспауы тиіс, 2-3 метр арақашықтық сақталуы керек. 5 пәннен сынақ тапсырылады, бір ерекшелігі ұбытыға 4-90-да өткен пәндердің сұрақтары енгізілмейді. Ұлттық бірыңғай тестілеу жағдайында дәстүрлі қағаз түрінде болады, және 5 пәннен өткізіледі. Барлық тест тапсырмаларының саны 120, жалпы балл саны 140 болады. Шектік деңгей балы 50 балл болса, тестілеудің жалпы ұзақтығы 3 сағат 50 минут. Педагогикалық мамандықтарға шекті деңгей биыл 70 балды құрап отыр. Қысқартылған оқу мерзімі бойынша оқуға түсетіндер үшін 2 пәнде 60 сұрақ болады. Олардың жалпы балы 70, шекті деңгей 25 балл, тестілеуден кететін уақыт 1 сағат 40 минут. Тыйым салған заттарды алып кіруге ниеттенген және тестілеу барысында қолданған оқушылар ұлттық бірыңғай тестілеуден бір жылға шеттетіледі және тест нәтижелері жойылады. Бір жыл көлемінде ақылы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатыса алмайтын болады.